ustazlar jäne konaklar, bugün aktı zalında 11-nji sınıftardan attestat aluu rasmi ötüledi. Ortağa 11-nji sınıf okuuçularını şakıramız. Bugün Bolşak Nastardıkı tajırdağı atestat alıp kişine hoş geldinizdir. 2018-2019 oku jılında 20 şakırtımız bilim nermen susundap 6 ıya mektebine kanat tatkalı otur. Bugün kanday şaptık tolu keşedi, kümül şırkın tasıp tolıp ösedi. Ol keşedi jügüt bolıp kalıptau. Boy jetipti, bantikti kız keşegi. Jüzderinden kürkem şatlık arayın. Bolsın solay her bir künnün arayın. Toylarınız kuttu bolsın atana. Toylarınız kuttu bolsın ağayın dep. Bugünkü altınya mektebimizde koştaskalı oturgan tülekterde ortağa şakırayık. Қаны жаны мектептен басталады бәрі-бәрі. Бүгінгі салтанатты кешімізде шырқалсын Қазақстан гимні. Oh.
отырған қонақтармен таныс болайық. Аудандық білім бөлімінің бас маманы Ардан Шоқанына. Жоламан ауылдық округінің әкімі Нұспек Дәулет Мұратбекұлы. Мектеп директоры Жанаберлиев Азамат Бейсенбайұлы. Сонымен бірге ардагер ұстазымыз Тансарай Қожабаевна. Ардақты асыл мекен мектебіме аяулы асыл жандар көп келеді. Құрметпен қонақтарға сөз берейік. Жақсы сөз жанға ыстық нәр береді деп құттықтау сөз кезегі аудандық білім бөлімінің маманы Ардан Шоқанына беріледі. Армысыздар, құрметті Жоламан ауылының тұрғындары, аяулы ұстаздар, ата-аналар, қадірменді мектеп бітіруші түлектер. Барлықтарыңызды бүгінгі салтанатты мектеп бітіру кешімен аудан әкімі Махаббат Садуақасұлы Бейлезиевтің атынан және өзімнің атымнан шын жүректен құттықтаймын. Азамат Бейсенбайұлы, сіз басқарып отырған мектептен өте жақсы азаматтар, азаматшалар, ақындар, батырлар көп шығады. Бүгінгі мектеп түлектерінде болашақта өзінің аға-әпкелерінің жолын қуатына мен кәміл сенемін. Міне, ұстаздарыңыз сіздерге 11 жыл бойы білім нәрімен сусындатқан барлық білімдеріңізді нәтижесін көрсететін шақта жақын қалды. Алдарыңыздағы ең үлкен бірінші алғашқа, балашақтан болашаққа бастау жолындағы бірінші сынақтарыңыз ғой, ұлттық бірыңғай тестілеуден жақсы бал алып, өздеріңіз армандаған білім ордасына түсіп, болашақта Қазақстанымыздың бір елге бір жақсы еңбек сіңірген азаматтар болатын шын жүректен тілектеспін. Рахмет. Мектептен бір елісіз, жақсылыққа жаралған жүрегіңіз сөз берелі құрметпен өзіңізге шәкірттерге арналсын тілеңіз деп келесі құттықтау сөзі Жоламан ауылдық округінің әкімі Нұспек Дәулет Мұратбекұлына береді. Кешір, құрметті қауым, Жоламан тұрғындары, ардақты ағайын, ұстаздар және бүгінгі мектеп бітіруші түлектер, кешір ағайды, сендер осы мектептің бірінші сыныбына аттап басқан сендер бүгін міне алтын ұя мектептерінен ер жетіп, ұлдарымыз, азамат болып, қыздарымыз бой жетіп, өздерің үлкен өмірге аяқ басайын деп тұрсыңдар. Ендеше осы отырған бүкіл қауымның атынан сіздерге бәріміз бір жақсы ниеттер айтайық, жақсы тілектер айтайық, сіздерге ақжол тілейік. Ана ауылымыздан келе жатқан сіздердің өздеріңіздің сындарыңыз, сынақтарыңыз ұлттық бірыңғай тестілеріңізден жақсы өтіп, осы ауылда, осы ауылдан үлгі алатын аға тәтелердің бар, солардың жолдарын бұл бәрін өздеріңізге армандарына жетіп, жақсы бір оқу орнына оқуға түсіп, немесе оқуға түспесеңдер де басқа бір жақсы қоғамның өздерінің орындарын тауып, жақсы азамат пен азаматша болатындарыңызға тілектесіз. Бірінші, екіншісі сіздерге қайырлы сенеміз. Әрқайсыңыз бір үйдің еркесіз де бір үйдің ұмытатқан балаларсыздар. Шеттен бастап бәріңізді айтып берді. Жандос, Алихан, Айда, Сержан, Балнұр, Бернұр, Диас, Аяжан, Нұрсұлтан, Айжан, Нұрлан, Алтынай, Алихан, Ергенже, Аяулым, Заманбек, Сезім, Айбек, Жұлдыз, Диас, Инагайыз, Гүлбақан, Дәбек. Так что бәріңізге, бәріңізді білеміз, бәріңіздің семьяларыңызды үміт артып отыр ғой ата-аналарыңыз, оны деп тақтаңыздар. Қайда болмасаңыздар да жақсы бір азамат пен азаматша болыңыздар. Кеше ғана еліміздің тарихында үлкен тарихи жаңағы іс-шара өтті.
Biz Kazakistan halkı, sizler ve bizler olmasızın olaşağımız, yedik prezidentlik sayılar, ol kandı olmasın, demokratiyalı kürtüsü var elderde, el basın sayılar, memleketin başı sayılar, ol birden bir konstitusiyada jazılgan, zan, sonuctan ata zanımız boyunca özümüzün prezidentimiz Kazakistan tarihında ikinci prezident sayılandı. Bugün oksun ұлықтау мерекесі өтті. Ендеше құтты болсын бәрімізге. Қазір арам 100 жылдан түмінбе дейді ғой. Бұл кісіде түрмен көріп тұрсыздар 100 жылы сондай бір жақсы білгір білімді азамат екені біліп тұр. Ендеше мұдартайық бәріміз. Сол бүгінгі барлық тілек балалар балабандарға осын, жігіт балабандар дей беремін, бірақ осы жігіттер мен қыздарға болсын. Осылар бәріміз бүгін ұлықтайық, осы жігіттер мен қыздарды. Өзі бүгін президентіміз ұлықтаған күні бұл кісілердің аттестаттан тапсырмайды деп тұрған, оған бір белгі шығар. Ұмытпайсыңдар өмір бойы. Біз өмір бітіргенде аттестатты біз президентпен бірге сорып аламыз деп. Ол кісілер бағана өзінің көлік көрсетіп жатыр ғой бүкіл Қазақстанға, бүкіл дүниежүзіне. Сендердің қазір шыққаннан кейін өздеріңіздің аттестаттарыңыз көрсетесіздер. Бірге фотоға түсеміз бәріміз, видеоға түсіреміз бәріміз. Ендеше құтты болсын бәріңізге. Уақытсың, ақ жеркенде бір кеме бол. Қуантып жүрген жолға нұр төге біл. Алтын ұя мектеппен қоштасқан соң алдыңнан тосып тұрар үлкен өмірде келе ардагер ұстазымыз Сансыра Қожыбаеваға сөз беріледі. Ардақты ата-аналар, құрметті ұстаздар, аяулы жас түлектер, бүгінгі аттестат алу кештеріңіз салтанатты жиындарыңыз құтты болсын. Мынау алтын ұя мектептерімізден бүгін аттестат алып, өмірге аттанғалы отырсыздар. Мынау өмірге аттанған қадамдарым құтты болсын. Еңбекте де, оқуда да алған білімдеріңді көрсете біліңдер айналайындар. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болып, жарқын болашақ алдарынан күтіп тұр. Сол болашаққа сендер сапалы білім мен саналы тәрбиені игеріп, рухани білім байлықтарыңды осы жолда көрсете біліңдер. Алдарыңа тек қана жолдарың ашық болсын. Дендерің сау болсын. Абай атамыз айтқан ғой, сен де бір кірпіш дүниеге кетігін тапта бар қалам. Енді мінекей қоғамға осы кірпіш болып қаланып, елімізді, қоғамымызды көркейтетін, гүлдендіретін, өркендететін сендерсіңдер. Сәт сапар, жолдарың ашық болсын айналайындар. Анау бірыңғай тесттен тек қана 5 деген баға алып, өздерінің мамандықтарыңды игеріп, елімізге сондай мықты маман болып оралыңдар. Соны біз мақтаныш пен қуаныш пен сендерді күтеміз. Жолдарың ашық болсын айналайын. Сәт сапар тілеймін. Ұстаздар, сіздерге мынау кезекті демалыстарыңызды жақсы өткізіп, жақсы күш жігермен осы алтын ұя мектепке қайтадан оралып, озық ойлы, озат оқушыларымыз көп болсын, дендеріңіз сау болсын, шығармашылық табыс тілеймін. Рахмет. Қиынына күйгені, табыстарға мәзіп мейрам болып жүргені, сіздер үшін күйінгені, сөздер айтары жастарымды бастайын ілгері деп, сөз кезегі мектебіміздің директоры Жанабек Азамат Дүйсенбайұлы берді. Ата-аналар, ұстаздар, жас
Біріншіден 25-ші мамыр күні біз жылда аяқтаған болатынбыз. Жылда аяқтап, барлығымыз жаңа емтихандарға бардық қой енді. Қорытынды емтиханды аяқтап, бүгін бағана ертеңгісінен басталды. Алтын белгімен үздік аттестатты ауданның әкімі салтанатты түрде ауданның орталығында берді. Көрдіңіз біздің жаңа үлкен мәдениет сарайында Кербұлақ ауданында ең нәтижеге өскен балалардың бәрін марапаттаған болады. Енді сол біз ол жерде айтып еді, бірінші жаңағы серия деп айтпай ақ қой, ендіше бірінші осы жерде болады, екіншісі өздеріңіздің ауылдарыңызда жаңағы тапсырасыздар деп міне балаларға бүгін жиналып отырмыз. Міне 11 жыл мұғалімнің жемісі. Мына тарындай болып келген баламыз мына таудай болып шығайын деп отыр. Кішкентай кезімізде осы балаларымыздың әрқайсысы есімізде қандай болып келмек осы жерде и қандай болып шығайын деп отыр. Бұл мұғалімнің, ұстаздардың, ата аналардың бірлескен еңбегінен соның нәтижесі осындай біз балаларымыздың жемісін жеп отырмыз. Ең алғашқы келген кезде мектепте жаңа айтады ғой, тағы бай жүреді. Бірінші біздің анау ақ халатты абзал жандарды көрген кезде үстіне шығып жаңағы балалардың бәрін прививка салған кезде болады. Сол кезде жаңағы бүкіл дені шулап жатқан осы балалар болатын міне. Қазір өп үлкен үлкен азамат болып жатыр міне. Үлкен сіздерге рахмет. Мынандай Жоламан орта мектебінде осындай ер азаматтарды тәрбиеледік. Ер азаматтар тәрбиелеп шығарды. Біздің еңбегіміз мұғалімдердің, ата аналардың еңбегі. Не айтамыз енді? Алдына үлкен белес тұр, үлкен сынақ бұл ұлттық бірыңғай тест. Жаңа апайымыз айтты, бірыңғай тестте бірыңғай 5-6 шығайық бәріміз. Бәрімізді қуантып, біз енді ауылда өздеріңізді білесіздер, енді көп шаралар енді хал емес қой. Бірақ біздің балаларымыз ұлттық бірыңғай тестке кеткен кезде бәріміз тақымызды қысып отырамыз. Ауыл бол, балалар қалай болып келеді екен, балалардың нәтиже қандай нәтиже көрсетеді деген сияқты. Міне сондай нәтижені көрсетіп, ана жақтан Сарыөзектен бері қарай Жоламанға дейін не дейміз, жақсы бір нәтиже көрсетіп, өзіміздің білімдегілімізді, біліктілігімізді көрсететін болсақ, мен білмеймін, енді балалардың жыл бойы дайындалды ғой, сол еңбегінің нәтижесін көрсетті деп ойлаймын. Ата аналар да отыр осы жерде. Баяғыда айтып жүрдік, бірінші сыныпқа балаларымызды алып келеміз, соны ұмытып кетеміз, 11 сыныпта сол балаларымыз қайтадан, мұнда балаларымыз бар еді ғой, ұлттық бірыңғай тест болады ғой деген сияқты, соған дайындалып, бүгін нәтижесін, ана жыл соңғы нәтижені көрсеттік, балаларымыз жаман емес, алдыңғы қатар нәтижені көрсетіп жатыр. Енді 14 күні тағы да бір сынақ өтеді, ауданда ата аналарға айтып жатқанымыз ғой, 14 күні тағы сынақ өтеді, сол сынақ бойынша тағы да біздің балаларымыздың білімі тиянақталып жатады. Енді сіздерге тағы да мерекелеріңіз құтты болсын. Балаларымыздың тек қана қызығына, тойына жүре беріңіздер. Жылда осындай мерекені біздің үздіксіздеп отырмыз ғой біліміміз. Жылда осындай балалар келіп жатады, бірінші сыныпқа балаларды бітіріп жатамыз. Міне осындай үздіксіз процестер жүріп жатады. Соған мына біздің ұстаздарға тағы да 25-ден қап күнде айтып жатамыз. Мысалы осы кісілердің еңбегі қай кезде болатын болса да, түн болсын күндіз болсын, осы балалардың қасына табылып жатады. Сіздерге үлкен рахмет. Мына келе жатқан мерекелеріңіз, соның кейін мына жаңағы кезекті еңбек демалыстарыңыз жақсылап демалып, жаңағы сентябрьде, қыркүйек айында жақсылап тұрып, тың күшпен мектебімізге оралайық. Төрт көзіміз түгел. Үлкен рахмет барлықтарыңызға. Сөз кезегі 2018 жас түлегі Нұржапар Айымға беріледі. Армысыздар, құрметті ұстаздар, ата-аналар, оқушылар. Бүгінгі мектеп бітірулеріңізбен барлығыңызды құттықтаймын. Құрметті жас түлектер, ұлттық бірыңғай тестілеу сынағынан аман есен өтіңіздер. Мемлекеттік грант иегері болып, барлықтарыңыз жақсы оқуға тапсырып кетіңіздер. Сіздерге ақжол сәт сапар тілеймін. Құрметті Жоламан орта мектебінің директоры Азамат Бейсенбайұлы, 2018 жылғы түлектер, 11-ші әсінің жетекшісі Талғат Әнуарұлы,
Ильяс Шанцыгыров атындағы Жетісу мемлекеттік университеті, гуманитарлық факультет, журналистика және филология кафедрасының оқытушылары сіздерге Нұржапар Арайлындай, яғни маған терең біліп, терең білім беріп, жауапкершілік пен табандылыққа тәрбиелегендеріңіз үшін алғыс айтады. Шәкіртінің әр қадамына қуанған әр ұстаздың үміті ақталып, Арайлымның біздің университет қабырғасынан терең біліп, білім алып шығуына тілектеспін. Құрметпен Ильяс Шанцыгыров атындағы Жетісу мемлекеттік университеті. Көрдіңіздер ме? Биылғы сіздерді де құлақтарыңызға алтын сырға деп айтамыз ғой. Мынадай жақсы оқысаңыздар мектепке осындай алғыс хаттар жіберіп отыр. Біздің шынында да мен өзімнің кабинетке қабырғамыз болып қалды. Себебі біздің мына ұстаздардың жаңағы ұшырған түлектерінің осындай алғыс хаттар. Біз енді ұстаздың еңбегі осымен өлшенеді. Осымен өлшенеді міне. Сіздерге үлкен рахмет. Тағы да Арайлымға биіктен көрініп, мен енді өзім ойлаймын Арайлымды жақсы бір Қазақстанның бір журналисті болып, біздің телевизияда біздің ана алдымыздағы ағайлардың ізін басып жүре береді. Үлкен рахмет. Сендер білім шыңына батамыз осы сендерге, болыңдар үздік тағы да. Оқуда да еңбекте де келе, аттестат тапсыру салтанатты рәсімі мектеп директорының оқу ісі жөніндегі орынбасары Әліпбекова Сәуле қапасына тапсырылады. Және мектеп бітіруші түлектер, бүгінгі қуаныштарыңыз құтты болсын. Мектеп бітіруші түлектер қорытынды аттестаттауды ойдағыдай тапсырып, бүгін аттестат алатын күнде сіздерге туды. Сондықтан сіздерге ақ жол тілеймін. Алдағы ұлттық бірыңғай тестілеуге баратын оқушылар жақсы нәтиже көрсетіп, мектебімізге қуанышпен оралыңыздар. Сіздерге үлкен сәттілік, сәт-сапар тілеймін. Маусым 2019 жыл, номері 141 бюро, орта білім туралы аттестатты тапсыру туралы. 2019 жылдың номері 5 педагогикалық кеңесінің 3 отырысының шешіміне сәйкес бюрамын. 2018-2019 оқу жылында 11 сынып оқушылары жалпы орта білім курсы бойынша 2018-2019 жылдың 28 мамыр мен 7 маусым аралығында өткізілген қорытынды аттестаттау қорытындысына сәйкес және жалпы орта білім беру оқыту курсы бойынша қорытынды бағалардың номері 1, номері 2 туралы аттестат берілсін. Мектеп директоры Жанаберлек Азамат Бейсенбайұлы. Әбілханұлына беріледі. Нұрасылы Ергенге Бақтан ұлына. Қырықбай Бернұр Серік ұлына. Баядылық Айбек Болатқан ұлы. Ахметова Сезім Мұрат қызы. Болатқан Яс Мұрат ұлына. Сұлтан Айжан Сайлау қызына беріледі. Ізбасар Балнұр Болат қызына. Ақанов Заманбек Мақсат ұлына беріледі. Айда Ерсін қызына. Болатқан Ильяс Мұратұлына.
Әлі Балихан Евгениевна. Садуақыз Балғынай Болатхан қызына берді. Дәулет Бажылғыз Бақыт қызы. Құстан Жандос Әлібекұлы. Нұркен Нұрлан Ұланұлы. Ешбай Аяулым Бақыт қызы. Жұматылық Сержан Ержанұлы. Енді осы аттестатпен бірге 10 күн бойы жақсы білім нәтижесін көрсеткен балалар мақтау қағазымен марапатталады. Алматы облысы Кербұлақ ауданы Жоламан ауылы Жоламан орта мектебі мектепке дейінгі шағын орталығы мен коммуналдық мемлекеттік мекемесінің 11-ші сынып оқушысы Ешбай Аяулым Бақыт қызы жақсы оқығаны үшін марапатталады. Осы мәтінде Базарқұл Алихан Әбілханұлы. Ізбасар Балнұр Болат қызы. Тұрған Айжан Сайлау қызы марапатталады. Әдуақас Нұрсұлтан Дәулетханұлы марапатталады. Баязілік Айбек Болатханұлы марапатталады. Баязілік Айбек Болатханұлы қазақ тілі мен әдебиет пәнін оқып үйренудегі ерекше жетістігі үшін марапатталады. Сәдуақас Нұрсұлтан Дәулетханұлы Қазақстан тарихы пәнін оқып ерекше жетістігі үшін беріледі. Балнұр Болат қызы қазақ әдебиет пәнін оқып үйренудегі ерекше жетістігі үшін. Құстанов Жандос Әлібекұлы дене шынықтыру пәнінен жақсы нәтиже көрсеткені үшін беріледі. Құтқай Бернісерұлы дене шынықтыру пәнінен жақсы жетістігі үшін беріледі. Сержан Ержанұлы алғашқы қасиет дайындық пәнін оқып үйренгені және ерекше жетістігі үшін беріледі. Нұркен Нұрлан Ұланұлы алғашқы қасиет дайындық пәнінен ерекше жетістігі үшін беріледі. Оныншы оқушысы Дәулетова Жұлдыз жақсы оқыған үшін марапатталады. Сейіт Нұраяжан Берікжан қызы марапатталады осы мәтінде. Бекболат Айда Ерсін қызы жақсы оқыған үшін марапатталады. Ахметова Сезім Мұрат қызы марапатталады. Вяльцев Алихан Евгеньевич жақсы оқыған үшін марапатталады. Дәулетова Жұлдыз Бақыт қызы қазақ тілі мен әдебиеті пәнін оқып үйренудегі ерекше жетістігі үшін марапатталады. Болатхан Ілияс Мұратұлы алғашқы әскери дайындық пәнін оқып үйренудегі ерекше жетістігі үшін. Болатхан Ілияс Мұратұлы дене тәрбиесі пәнін оқып үйренудегі ерекше жетістігі үшін. Садуақас Валтымай Болатхан қызы технология пәнін оқып үйренудегі ерекше жетістігі үшін марапатталады.
Балихан Евгеньевич орыс әдебиеті пәнін оқып үйренуі де ерекше жетіп тұр үшін. Ақанов Заманбек Мақсатұлы технология пәнін оқып үйренуі де ерекше жетіп тұр үшін марапатталады. Айыржан Берікжан қызы адам қоғам пәнін оқып үйренудегі ерекше жетістігі үшін марапатталады. Құрметті ата-аналар, түлектер, бүгінгі аттестаттарыңыз құтты болсын. Бұл сіздер үшін үлкен өмірге жолдама деп ойлаймын. Және оқудағы жетістіктеріңіз үшін марапаттарыңыз құтты болсын. Әлі де биіктен көрінетіндеріңізге мен сенімдімін. Ақ жол сіздерге. Shout out.
Ақылдық пен асындар сан белдерді, біліміңмен қуантыңдар мектепті, жақсы іспен қуантыңдар енделді. Кездесейік жыл сайын, сіздерге жалын жүрекпен, айтамыз достық тілекпен, әрқашан сәтті жол болсын, сапарларыңыз оң болсын деп, мектеп бітіруші түлектерге ақ жол тілейміз. Бүгінгі болашақ жастардыкі атты салтанатты кешіміз осымен аяқталды. Қош сау болыңыздар. Біз кеудеге қателікте болды біздің кей жерде үйретуден жалықпаған ұстаздар жанашырда бола білдің көп жерде қош бол енді мектебім менің сен де оқып сен де көктедің қош бір сәрсеттің алтын ұяң Байқамай қалдым келіп жеткенін Қош бол енді мектебім менің Сен де оқып, сен де көктедім Қошта сәрсеттің алтын ұяң мен Байқамай қалдым келіп жеткенін Ұмытпаймыз біз сіздерді мәңгілі Жадымызда бейнең тұрар жаңғырып Келешектің алтын нұрын сепкендей Алдымыздан арайланды таң күліп Қош бол енді мектебім менің Сен де оқып, сен де көктедің Қошты сәрсеттің алтын ұяң мен Байқамай қалдым келіп жеткенің Сәрсеттің алтын ұяң мен Байқамай қалдым келіп жеткені Қошта сәрсеттің алтын ұяң мен Байқамай қалдым келіп жеткенін Қош бол енді мектебім менің Сен де оқып, сен де көктедің Қошта сәрсеттің алтын ұяң мен Байқамай қалдым